Сәлем, достар, қалайсыздар? YouTube каналыма қош келіпсіздер. Біз бүгін отбасымызбен демалып жүрміз. Демалыс барысында сіздерге күшті бір техника айтқым келеді. Өзім білгеніме бір 2-3 ай болды, бірақ шынымен жұмыс жасайды екен. В общем, егер сіз өмірде жоқ емес, бар нәрсеге акцент жасасаңыз, баршылық келе береді екен. Мысалға, бізде не көп? Бізде, мысалы, қар көп. Бізде не көп? Бізде жапырақтар көп, бізде шаш көп, иә, санай алмайсыз, мүмкін емес. Қант, мысалға, жануарлардың жүні, тастар. Мысалы, қазір қараңыздар, қанша адам демалып жатыр, мысалға, иә. Осындай баршылыққа, көпшілікке көп көңіл аудару керек екен. Сол кезде мына адамға ақша да, табыс та, байлық та, жетістік те, барлығы келе бастайды. Мен қазір бар екенмін, шаршап қалдым ше, бағанадан бері сырғанап, сырғанап. Еще мына жақта мынандай воздушный шар бар екен. Где он? Уважаемые дамы и господа, у меня очень важное объявление для каждого. Сейчас все остановили горки, Қазір конкурс все, болады, все, саған все қатысамыз, остановили құдай горки. қаласа. Все остановили горки и Барлықтарыңызға посмотрите, сәттілік. пожалуйста, на меня.